Өскемендегі өндіріс орындары ақпараттық технологияны жетік меңгерген мамандарға зәру. Осы тығырықтан шығу үшін өзіндік оқу орталықтарын ашып амалдай бастады. Бұл жобаның шығыны көп болғанымен олар білікті маман болашақта салынған қаражатты ақтайды деген сенімде. Бұл өскемендегі ең ірі инженерингтік компания машина құрастыру, инфрақұрылым, энергетика, металлургия, тау-кен өндірісін салмақты салаларға қажетті заманауи құрал-тетіктерді жасайды. Сондықтан сандық технологияны мықты меңгерген мамандарға қашанда қуанышты. На сегодняшний день существует острая нехватка кадров. Біздің компания үздіксіз дамуда. Өкінішке орай жоғары оқу орындары қазіргі заман талабынан шығып үлгермей жатыр. Ақпараттық технологияны жетік білетін жұмысшылар жоқтың қасы. Осыған орай тура өз ішімізден IT орталық ашуымызға тура келді. Әрине өте қымбат жоба, бірақ компаниямыздың болашағы бәрінен маңызды деп ойлаймын. Жарты жыл бұрын ашылған оқыту орталығында осы күнге дейін 230-тан астам адам оқып шықты. Ең танымал деген 8 өндірушінің заманауи әрі мықты құралдар орналасқан. Жастар солармен жұмыс істеп, сандық технологияның қыр-сырын меңгеріп, біліктіліктерін арттыра алады. Они исключают человеческий фактор. Где-то кто-то может Автоматты құралды адами фактор азаят, оқыс жағдайларда жүйе өз жұмысын өздігінен реттейді. Мен үшін бұл өз тауарларымыздың сапасын арттырып, тұтынушылардың сеніміне кіруде үлкен рөл атқарады. Сондықтан осы жердегі оқу орталығында автоматизация бойынша білімімді жетілдіріп алдым. Алпауыт зауыт болсын, шағын цех болсын, қолға кілт алып, қай жерден ақау шықты деп, шарқырып жүретін заман артта қалды. Автоматты құралды түсініп, оны басқара алатын оператор әр өнеркәсіпке ауадай қажет деді оқытушылар. Автоматизировали золотоизвлекающие фабрики. Біз жақында үлкен бір алтын өндіру фабрикасын толық автоматты құралдармен қамтып шықтық. Яғни ол жерде де сол құралдармен жұмыс істей алатын заманауи жұмысшылар керек деген сөз. Жалпы бүгінгі күні бір құрылғының қақпағын ашу үшін немесе сорғыны іске қосу үшін өндіріс ішінде сабылу артық. Осының барлығын бір тетікті басып қана атқаруға болады. Интеллектуалды әлеуеті мықты маман тапшылығын жою мақсатында өлкеде бос жұмыс орындар жәрмеңкесі де жиі өтеді. Мәселен, мемлекеттік техникалық университет қабырғасындағы мына шараға 100-ге тарта кәсіпорын қатысып, сұраныстағы кадрлармен таныстырды. Геодезисты, землеустроители, то есть нас интересуют именно как раз специальности, которые здесь обучаются. Бұл жердегі кейбір зауыттарға бірдемде 60-тан астам түйіндеме түсті, алайда олардың ішінде талаптан дөп шығатыны кемде кем. Айта кету керек, аймақта жоғарғы технологиялы өндіріс пен инженерлік техникалық бағытта жалпы 700-ден астам кадр тапшы. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24.